қазақстандық телеарнасы алғаш көшіп келген кезде елордаға осы ғимаратта отырған. Қазіргі таңда бұл жерде Қазспорт телеарнасы бар. Дәл қазір біз кіріп келе жатқан бұл бөлме формирующий деп аталады. Жалпы бұл жерде барлық шетелден келетін, елімізде болатын жарыстардың баршасының сигналы қабылданады. Режиссер осындан сигналды қабылдайды. Дәл осы жерде дыбыс режиссері, комментаторлардың барлық дыбыстарын қадағалап отырады. Ол шетелден келсін, ол дәл осы жерден болсын, барлығы да осы жерге тиесілі. Жалпы негізі барлық матчтар дәл осылай тек интершумен ғана келеді. Біз осы матчтарды қарап отырып, тікелей эфирде жұмыс істейміз, жүргіземіз, не болып жатқанын деген секілді. Жалпы эфир тарататын бөлме осы ауын мына жақта комментаторлардың бөлмесі бар. Барып көрсек те болады. Тура осы аппарат бөлмесінің жанында орналасқан комментаторлардың бөлмесі. Жалпы бізде 4-1-дей комментатор бөлмесі бар. Бұл блокта өздеріңіз байқағандарыңыздай өзге бөлмелерге қарағанда дауыс өзгеше естіледі, анық естіледі деген секілді. Арнайы ғаламтор желісімен компьютер қойылған. Одан бөлек бізге матчты дәлме-дәл секундымен сол уақытымен көрсететін мынандай экрандар бар. Және дәл осы құлаққаптарды киіп ары қарай комментаторлық жұмысымызды жасаймыз. Қазақстан ұлттық телеарнасының, Қазспорт телеарнасының көрермендері, сіздердің назарларыңызда Чемпиондар Лигасының екінші жартылай финалдық кездесуі. Ал бүгін сіздерге қызмет көрсететін комментаторлар Қайырхан Мәулен және менің әріптесім Ерсін Ерік. Көп сындар айтылады, мысалға неге эмоция аз. Соңына дейін шабуылдайтын болады және соққы гол! Неге жаңағындай қазақша терминдер көп қолданасыңдар деген сияқты, мысалы ол талап сондай, одан кейін көбіміз, көп жастар ресей комментаторларының футболымен көп көретін матчтарды. Соған қарағанда қазақша футбол көргеннен кейін көбісі қазір қазақ тілінде, көп жастарды менсінбеушілік те бар, ол жасыратын жоқ. Қазақ тілінде комментаторлар естігіміз келмейді, көргіміз келмейді, бірақ бұрынғыдай емес, қазір сын түзеліп келеді. Қазір қазақша футбол көргісі келетін көрермендер көп. Шакиридің сол аяғынан қауіптену керек, Вейналдум және естеп 3-3 құрметті көрермен. Бізде жалпы комментатор дейтін мамандық, сосын спорт журналист дейтін мамандық болды. Спорт журналист болып жүрген адам комментатор болады, комментатор болып жүрген адамдар спорт журналист бола береді. Біз әртүрлі жарыстарға барамыз, сондықтан жекпе-жекте, жекпе-жек спорт түрлерін күресті, Ерсін айтпақшы Головкин мен Қанат Исламның, Жәнібек Әлімханұлы сияқты біздің талай боксшылардың жеңістерін сүйіншілеп жүрміз, ол жасыратын ештеңе жоқ. Тіпті сондай бокс жүргізіп болғаннан күреске, күрестеген көкпарға, көкпардан қайтадан футболға келетін кездер болады. Кейде адам тапшы болады, кейде спорттық шаралар мүлдем болып кетеді, көп болып кетеді. Мәселен, Қазспорт телеарнасының эфирінде бір күнде бір тәулікте 24 сағат болса, соның 2-3 сағатына демалатын арна ғой. Соның 20 сағатында тікелей эфир болады. Барселонаның қорғаушылары қадағалап жүргенде Вейналдум шықты да, міне бұл кездесуде өте маңызды голды соқты. Бұған дейін жасыратын ештеңе жоқ, бір футболдың матчына, бір кездесуге 2 сағаттай уақыт жұмыс істейміз. Сол 2 сағатта 8 мың теңге төленетін. Жасыратын ештеңе жоқ. Қазір енді жаңа басшылық, Қазспорт телеарнасының басшылығы осындай дүниелерді ескерді, комментаторлардың саны көбейді, сапасын арттыру керек деген секілді мәселелерді. Қазір гонорар өсті. Қанша аламыз қазір? Енді қазір біз 16 мың теңге аламыз. Комментаторға басты керек үш қасиет, ол қазақ тілінде жеңгеру, одан кейін жауапкершілік. Енді бұл қазақша комментаторлардың жауапкершілік өте жоғары. Бұл өйткені түндегі матчқа сәйкес жеңіп кетсе үшінші кезекте бұл жерде командамен дұрыс жұмыс істеу. Ең басты мәселеде ойлаймыз көрерменге деген махаббат. Көрерменнің талабын орындау. Осы үшін